Кез келген іспен 10.000 сағат айналыссаңыз, нағыз шеберге айналасыз десем қалай қарайсыз? Керемет музыкант, бағдарламашы, спортшы немесе ғалым болғыңыз келе ме? Бар болғаны 10.000 сағат жұмсасаңыз жеткілікті. Түбінде шеберлік өзінен өзі келеді. Құлаққа өте жағымды математикалық формула сияқты естіледі. Бірақ бір мәселе бар. Ғылым 10.000 сағаттық сиқырлы шекараны растамайды. Бүгін біз осы атақты ереженің артындағы нағыз ғылымды талдайтын боламыз. Бұл идеяның тамыры 1993 жылы жасалған бір зерттеуден басталады. Ғалым Андерс Эриксон беделді музыка академиясының скрипкашыларын зерттеп, оларды 3 топқа бөледі: үздіктер, жақсылар және болашақ мұғалімдер. Олардың 18 жасқа дейін қанша сағат жаттыққанын есептегенде мынадай нәтиже шықты. Болашақ мұғалімдер 3420 сағат, жақсы скрипкашылар 5301 сағат, ал ең үздіктер 7410 сағат жаттыққан. Тіпті ең үздік топтың өзі 10.000 сағатқа жетпеген. Яғни зерттеу 10.000 сағат шеберлікті тудырады деген жоқ. Ол тек мықтылар көбірек жаттығады деді. Бірақ 2008 жылы жазушы Малкольм Глэдуэлл өзінің Outliers кітабында осы деректі 10.000 сағат ережесі деп бүкіл әлемге таратты. Халық оны 10.000 сағат шеберлік деп өте қарапайым түсініп алды. Бірақ Эриксонның өзі бұған қарсы, өйткені жай ғана көп жаттығу жеткіліксіз. Бұл жердегі ең үлкен түсініспеушілік, Эриксон жай ғана ұзақ уақыт жаттығу туралы емес, мақсатты жаттығу туралы айтқан. Әдеттегі жаттығу қалай өтеді? Сіз өзіңізге ыңғайлы тапсырманы қайталай бересіз, мұрнынан білетін кодты жазасыз, оңай есептерді шығарасыз. Бұл сіздің дағдыңызды ұстап тұрады, бірақ жақсартпайды. Ал мақсатты жаттығу мүлдем басқа. Бұл өз мүмкіндігіңіздің шегінде қиналып жұмыс істеу. Екі бағдарламашыны мысал алайық. Бірінші бағдарламашы 10 жыл жұмыс істеген, бірақ ол 10 жыл бойы бірдей тапсырма орындап, жайлылық аймағынан шықпаған. Ал екінші бағдарламашының тәжірибесі аз, бірақ ол үнемі қиын жобалар алып, басқалардан қатесін тексеруді сұрайды. Жаңа алгоритмдер оқиды. Ендігі сұрақ: кім тез дамиды? Әрине екіншісі. Өйткені құр тәжірибе мен кәсіби шеберлік екі бөлек. Кейде 10 жылдық тәжірибе дегеніміз 1 жылдық білімнің 10 рет қайталануы ғана. Мақсатты жаттығудың алгоритмі осындай: талаптану, яғни әрекет жасау, қателесу, кері байланыс және қайталау. Одан да қиын тапсырма. Міне, сізді дамытатын нәрсе осы. Егер 10.000 сағат бәрін шешсе, шахматта бәрі бірдей уақытта мастер атанар еді. Бірақ зерттеулер мүлдем басқа сандарды көрсетті. Кейбір адамдарға мастер болу үшін 3.000 сағат қана жеткілікті болса, ал басқаларына 23.000 сағаттан астам уақыт керек. Бұл 8 есе айырмашылық. Одан да қызығы, кейбіреулер 20 сағаттан астам ойнаса да мастер атағына жете алмаған. Яғни 10.000 сағат міндетті де жеткілікті де шарт емес. Егер 10.000 сағат жеткіліксіз болса, онда тағы не маңызды? Қазіргі ғылым кәсібилікті бірнеше факторға бөледі. Сапалы кері байланыс, яғни сіздің бапкер, сіз өзіңіз байқамайтын қатені көрсететін адам. Әйтпесе бір қатені 10.000 сағат бойы қайталауыңыз әбден мүмкін. Бастапқы жағдай: мықты мұғалімдерге қолжетімділік, ақша, уақыт, құрал-жабдық деген сияқты. Келесі генетика мен бейімділік, когнитивті жылдамдық немесе физикалық ерекшеліктеріңіз. Оның үстіне мынадай бір қызық цикл бар. Жаттығу шеберлікке әкеледі, бірақ шеберлік те жаттығуға әкеледі. Бала жылдам дамыса, ол іс оған ұнай бастайды. Ұнаған соң көбірек жаттығады, сосын оны жақсы мұғалімдер байқайды. Оған көбірек мүмкіндіктер есігі ашылады. Сондықтан жетістіктің дәл қаншама пайызы тек қана жаттығудың арқасы екенін дәл басып айту мүмкін емес. Сонымен 10.000 сағат ережесі миф пе? Иә, тура мағынасында миф. Бірақ оның бізге беретін пайдасы бар. Ол ерекше шеберлікке жету үшін ұзақ жылдар бойы табанды еңбек ету керектігін түсіндіреді. 10.000 сағат сізді тәжірибелі ету мүмкін, бірақ тек дұрыс мақсатты жаттығу ғана сізді
үздіктердің қатарына қосады. Жұмсаған әрбір сағатыңызды маңызды етуге тырысыңыз.